Орта мектептің төртінші сынып оқушысы Төремұрат Нұрхан, сынып жетекшім Қалабаева Гүлзат, бастауыш сынып мұғалімі Ыбырай Алтынсарин. Өнер, білім бар жұртта, өнер, білім бар жұртта тастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны 1000 шақырым жерлерге күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты от пен суға түсірді, отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Білгендерге осылай бәрі дағы анықтай, білмегенге танықтай. Бізде бекер жатпа осыларға таныспай. Ат өнері білім емес, бәйгеге түсіп жарыспай, желкілдеп шыққан көк шөптей жаңа сыпырым достарым, қатарым кетті-ау алысқай. Ұмтылыңыз қалыспай, біз надан боп өсірдік иектегі сақалды, өнер жігіт көркі деп ескермедік мақалды. Біз болмасақ, сіз бар.